Үйлері суға кетіп, баспанасыз қалған атыраулық тұрғындар да әлі күнге дейін бөтен үйдің босағасына бас сұғып, жалдамалы пәтерлерде тұрып келеді. Үйлерін су шайғандардың мәселелері толық шешімін таппаған. Мамыр айында Атырау қаласында болған жауыннан 50-ден астам отбасы үйсіз қалған болатын. Бірақ бүгінгі таңға дейін үйлері суға кеткендердің әлі жағдайы жасалмаған. Қатарынан бірнеше күн толасы жауған жаңбырдан үйлері суға толған тұрғындардың бірі зейнеткер Мұхсина Искалиева. Төтенше жағдайда көпшілікпен бірге қауіпсіз жерге көшірілген тұрғын екі айдан бері бала шағасымен бірге жалдамалы пәтерде тұрып келеді. Суға кеткендерді жергілікті билік нөмірі 30-шы мектепке орналастырғандарымен Мұхсина апай денсаулығының сыр беруіне байланысты ол орынға тұрақтай алмаған. Жауған жауыннан құлақ алтырған үйлерін биліктегілер апатты деп танығанымен бүгінгі күнге дейін ешқандай нәтиже шығармады дейді. Өз балаларынан бөлек ата-анасынан айырылған бір баланы асырап отырған Мұхсина апай баспанасыз қалған үшін бүгінгі билікке өкпелі. Үкіметке берген заявлениемізді ештеңе результат жоқ. Одан кейін ЖК-ға жіберді, ЖК-ға бардық, документ жинадық. Айнала келгенде көмек жоқ болсын. Бірін айтқанда көмек жоқ. Үйлері құлап суға кеткендердің тағы бірі Ләззат Өтегенқызы. Қалалық әкімшілікке хат жазып хабарласқандарында шұғыл көмек көрсетіліп, кейіннен демеушілер арқылы үйлерің жөнделеді деген қалалық әкімшіліктегілер бүгінгі күнге дейін сөздеріне тұрмаған. Шаңырақтары суға толып едені шытынағандықтан амалсыз талғармап отыр. Бізге енді әкімшіліктен ешқандай көмек көрсетіліп жатқан жоқ. Керекті құжаттардың бәрін тапсырдық. Жасаймыз, сіздерге спонсорлар көмекке барады деген болатын, бірақ ешқандай нәтиже көріп тұрған жоқпыз. Шынын айтсам, күнде барам, әкімшіліктің табалдырығын тоздырдым мен. Жергілікті биліктің айтуынша, бүгінгі күні келтірілген шығындарды өтеу бойынша заңда көзделген тәртіппен арызданған 230 азамат бар екен. Алайда осы азаматтардың арыз шағымы қаралуда дегенді алға тартады. Мүліктері суға кеткен тұрғындарға келтірілген шығындардың өтемақысын төлеу мәселесі бойынша қалалық әкімдікпен тиісті жұмыстар ұйымдастырылып, жергілікті бюджет есебінен 18 миллион теңге көлемінде қаржы төленді. Тұрғын үйлері тұруға жарамсыз немесе апатты деп танылған азаматтардың тізімдерін қалыптастыру жұмыстары жүргізілуде. Жергілікті әкімшілік күзге дейін мәселені түбегейлі шешіп бермесе, қара суықта қаңғырып қаламыз ғой деп алаңдайды үйлерін су басқан ағайындар. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атыраудан.